сөйлеп бүгін халықпен сен бір шамандашы. Неге? Енді елге жақын болсын менен қарағанда жаңа. Үнемі бірінші болсын деп те жатырмын мен де. Айналайын рахмет інім деймін. Я, армысың алқалаған әлеумет талдарыңызды. Әдеттегідей біз сәтті күн болсын бағдарламасы бүгінгі күндеріңізді сіз біздесіп құлпыртып, әрлендіріп жіберейік. Ал оған көмектесетін біздің тілшілеріміз бен жаттықтырушыларымыз. Жаттықтырушыларымызды бірінші рет жақсы болды. Себебі олар көрерменмен байланысты бәрінен бұрын бастайды. Ендеше таңғы жаттығу жасап спорттан да неге бірінші болмасқа. Қайырлы таң, қарағандылықтар. Бүгін біз сіздермен таңғы жаттығуымыз жасаймыз, яғни дененің төменгі бөлігінің бұлшық еттерін созуға тырысатын боламыз. Яғни кеттік, бірінші, яғни бізде алдыңғы бөлік, яғни іштің алдыңғы бөліктерін созуға тырысамыз, қолды замоққа жабамыз, яғни алдыға қарай созамыз, аяқты артқа қарай созу арқылы жоғары көтеріліп, максимал түрде, яғни осы жерден іштің алдыңғы бөлігін сезуге тырысамыз. Келесі жаққа. Аяқты артқа жібереміз, замокқа салып қолды созамыз, артқа қарай не құрылым артқа қарай, яғни созылып отырсамыз. Кем дегенде, әр жаққа 10 секундтан жасаған дұрыс. Келесі, яғни бізде аяқтың бұлшық еттерін созу, яғни ол үшін дізені максимал түрде алды қарай созу арқылы өзімізге қарай тартамыз. Яғни осы положениеде ұстауға тырысамыз, жақсылап тұрып динамикалық режимді созуға болады. Келесі аяқты да солай созуға болады. Яғни тепе-теңдікті сақтауға тырысамыз. Бұл кішкене қиынға түседі, яғни кейбір адамдарға, иә. Бірақ та барлық, яғни бұлшық еттерді іске қосу арқылы жасауға болады. Келесі сол аяқты сәл бүгеміз, оң аяқты алдыға созу арқылы аяқтың ұшын өзімізге қарай созамыз. Арқа дүзу, белді дүзу ұстаймыз. Яғни осы оң қолмен созуға тырысамыз. Аяқтың ұшын өзімізге қарай тартамыз, яғни жанынан көрсетейін. Осы алыптан аяқтың артқы бөліктерін созамыз. Келесі, оң аяқты сәл бүгеміз, сол аяқты дүзу, аяқтың ұшын өзімізге қарай тартамыз. Осы алыптан арқаның дүзу ұстау арқылы динамикалық режимде жасауға болады. Әр жақта 10-15 секундтан жасаңыз болады. Келесі, аяқтың, яғни артқа қарай тарту арқылы, осы алыпта тепе-теңдікті сақтау арқылы созуға болады. Яғни аяқтың алдыңғы бөлігі өте жақсы созылады осы жерде. Онда динамикалық режимде тартуға болады, немесе статикалық режимді ұстап тұруға болады. Келесі сол жаққа тура солай. Яғни тепе-теңдік сақтаймыз, алмауға тырысамыз. 10 секунд, яғни оң жаққа және сол жаққа. Және де аяқтың ішкі бөліктерін созуға болады, жанға қарай, иә, максималды түрде қаншалықты созылады, яғни аяқтың жаңағы бұлшық еттері қаншалықты жібереді, соншалыққа дейін максималды түрде созуға болады екі жаққа да. Осылай. Яғни бұл жерде бұлшық еттерді қатты созып қажет жоқ, қатты ауырғанға дейін. Яғни бұлшық еттерді сезсеңіз болды. Келесі валтер бұлшық еттерін созуға болады. Яғни аяқты осы қалыптан дүзу қоямыз. Артта тұрған аяқ, яғни бізде дүзу болу керек. Яғни алды қарай осылай қозғалыс жасаймыз. Табан көтерілмейді бұл жерде. Келесі жаққа дәл осылай жақсылап созуға тырысамыз. Жақсы. Осымен бүгінгі жаттығуымыз аяқталды. Қош, сау болыңыздар. Еркеш, енді біз осы мамандықта журналистика саласында жалпы жүргенімізге біраз жылдар өтіп қалды деп мына үлкен кісілер ұқсап сөйлеген ба? Ә, енді біраз затты білеміз. Студияға да, мына тікелей эфирімізге де төселіп қалдық. Десе де бірдеңені үйренуіміз керек сияқты. Нені мысалы? Қалай? Сен не жетіспейді деп сұрап тұрсың? Иә, бірдеңе жетіспейтін сияқты, бірдеңе керек сияқты деп ойлайсың. Жоқ, саған жетіспейді ол. Менде бәрі таптамашы сияқты. Не жетіспеуі мүмкін? Ойна айтам. Бізге тіл байлығы әлі де жетіспейді деп ойлаймын өз басым. Барынша қазып сөйлеуге тырысқанмен біреулерден озып тұрғаным шамалы. Маржан сөзді тиіріп сөйлегенмен арасында кеміп тұратын да жерлеріміз бар. Тауып сөйлегенмен бәрібір кейде жартып сөйлей алмаймыз бәрібір. Тіл байлықтан жұрдаймыз ғой. Сен тіл байлығы жоқ деп барлық анау не деп айтушы еді, тіл байлығыңды көрсетіп айтқаның қалай болды өзі?
мына жаққа өзі қалай қарайсыз осы тұрғыда деп па? Былай қараймын. Сіз өзіңіз қалай ойлайсыз? Бізге не жетіспейді? Дикция. Витамин жетіспей ме? Жоқ. Бізге бірей жетіспейді анық, бірақ бізге дикция жетіспейді. Неге дикция? Енді қарашы, Еркеш, сенің даусың келеді, иә? Сенің даусың әнге келетін шығар. Жақсы, жаңағындай. Осыған дейін де біздің бағдарламамызда айтқан, иә, даусың сондай жақсы, керемет деп. Десе де сюжет, иә. Сюжет оқығанда білініп қалады жоқтығы. Мысалы, менікі қойылған деп айтуға болады. Қойшы, өзің мақтап кетеді осы. Егер тіл сөздің берсең болды, енді сен қойылмаған, міне тамағым деп отырсың. Менікі қойылған мысалы, келеді, мен сюжет оқтым да, кәдімгідей бүгін Қарағанды қаласында деп тұрып айтқан кезде елжіреп кететін шығар. Қысқасы, кімнің дауысы қойылып қойылмаған екеуміз нақты қазір айта алмаймыз, десе де бізде студиямызда жақсы бір сюжет бар. Дауыс қою техникасы жайлы тілшіміз Дидар зерттеген екен, бірге тыңдайық. Армысыздар, құрметті көрермендер, бүгін біз дикция қоюды үйренетін боламыз. Яғни, тек қана журналистерге, не әншілерге ғана емес, барлық адамдарға дауыстарының дұрыс шыққаны қателеспей, жаңылмай сөйлегендер ұнайды. Сондықтан да осы жаттығулар сізге өз пайдасын тигізеді деген ойдамыз. Ендеше ең алғашқы жаттығуымыз, біздің дауысымыз да өзіміз ұйқыдан тұрғанда ұйықтап жатады. Оны оятып алу үшін мына бір жаттығуды жасап алсақ, кетті, кеудемізді ақырындап 5 минут көлемінде соғамыз. Жақсы, ендеше 5 минут көлемінде осылай жасап алғаннан кейін келесі жаттығуымыз тамағымызды, яғни бөбешіктерімізді оятамыз. Ол үшін жоғары төмен мойнымызға саусағымызбен жүгіртеміз. Жақсы, 5 минут көлемінде бұл жаттығуымызды да аяқтаймыз. Келесі, біз мына отырғанда сөйлегенде негізі диафрагмамен сөйлеген абзал. Себебі неге дейсіздер ғой? Мысал алатын болсақ, кейбір адамдар мұрынмен сөйлейді, кейбіреулері тамақпен сөйлейді. Ал біз даусымызды төмен, яғни диафрагмамен. Ал диафрагмамен сөйлеу үшін ең бірінші мұрнымызбен ауан жұтып аламыз, қайта-қайта демала бермей, бір ауаны бір рет жұтып алған ауамызбен соңына дейін сөйлеп тастаймыз. Мысал алатын болсақ, мен ғана көрсетейін қазір. Қарағанды облысында екі көлік соқтығысып қалды. Нәтижесінде үш адам қаза тапты. Міне, мен бір деммен осы бір екі сөйлемді айтып үлгердім. Енді осы диафрагмаға қатысты төмен сөйлейтінімізді, төмен дауыс ырғағымен сөйлегенімізді қалай тексеруімізге болады? Ол үшін біз кеудеміз мына вибрация беру керек, соны байқау үшін біз кеудемізді жаймен ұстаймыз. Кеудемізді ұстаймыз да г-г-г, га-га-га жаттығуын істейміз, кеттік. Г-г-г, га-га-га, г-г-г, га-га-га. Екеуіңіздің де кеуделеріңіз вибрация беріп тұр, иә? Иә. Жақсы. Г-г-г, га-га-га, г-г-г, га-га-га, г-г-г, га-га-га. Енді осы қалыпта әрі қарай сіз сөйлеміңізді өзіңіз бір жерде, егер де көпшілік алдында сахнаға шықсаңыз, осы жаттығуды істесеңіз болады. Көпшілік алдында сахнаға шыққанда мына бір жаттығуда көмегін тигізеді. Ол сіздерге мысалы іс-шара барысында деген сияқты сөздерді, бір-бірімен келіспейтін сөздерді айтқанда көмегін тигізеді. Ендеше жызыдри, жызыдра, жызыдро. Кеттік. Жызыдри, жызыдра, жызыдро. Жызыдри, жызыдра, жызыдро. Ендеше келесі жаттығуымыз бгди, бгды, бгда, бгдо, бгду. Кеттік, жаймен бастаймыз, сосын тағы да бір темппен тез-тез айтамыз. Бгди, бгды, бгда, бгдо, бгду. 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 Жақсы, тезірек айтып көреміз. Бгди, бгды, бгда, бгдо, бгду. Бгди, бгды, бгда, бгдо, бгду. Келесі жаттығуымыз бром, брем, брам деген жаттығу. Бұл біз ернімізді шығарып, кішкентай кезімізде үрлейтіндей істейміз.
бром, брэм, брам. Яғни, осы бром деген дыбыстар шыққанда біздің еріміздің екі арасы кішкене қыдықталуы керек. Сонда бұл жаттығуды 5 минут көлемінде істесеңіздер, екі жегіңізге, екі жағаңызға сіздің екі микрофон тағыпты қойғандай даусыңыз жаңғырып, яғни қаттырақ шығатын болады, өздеріңізде бір өзгешелікті байқайсыздар. Ендеше дауыстарыңызды қойып жүріңіздер, әдемі сөйлеген әр қашанда сәнді. Ақсөре, енді жаңа жылда келіп қалды ғой енді. Жылда қалай тойлаушы едің, биыл қалай тойламақ ойың бар? Ой, біз бала кезімізде ойлайтынбыз, үйде жүргенде 18-ге толғанға дейін ешімізбен қарсылайық, содан кейін бітті одан кейін достармен қарсылам, басқа қалаға кетем дегендей ойлар болатын мектеп оқып жүрген кезде. Сонда бір сыртқа шығуға ұмтыласың, асығасың, өсуге. Кейін университетке түскеннен кейін әкешеміз айтты, өздерің білесіңдер деген сияқты. Десе де жүрегің үйге қарай бұрып тұрады екен. Қыз баласы болған сайын одан да қатты, өйткені үйде бірге отбасымен қарсы алу деген, енді өмір бақи қарсы алмайсың ол кісілермен, кейін екінші отбасың пайда болады деген сияқты. Сол себепті кәдімгідей, сол себепті мен отбасыммен қарсы аламын жылда. Қарсы алуға тырысам. Тырысасың. Иә, тырысам және қарсы алып келе жатырмын. Өзің кімге? Отбасың сенімен деп отырса ма? Отбасы мен кейінгізде. Сен қашан қайтасың деп айтасың ба? Жоқ, бітсе. Үстел жайылып тұрады, бәрі күшті болып, бәрі болды, қуанышты болып, ән айтып, би билеп тойлап отырды. Сосын есік тық-тық-тық. Келді. Ақ сөйле ма? Жинаңдар ма бәрін? Сал. Қазір жайып айтынадың бәрін сен. Құдай сақтасын. Ақсөре, сен жұмысың жоқ па еді? Жұмысың болса кеме ақ қой. Жоқ, кеме ақ қой деген рас айтады ма? Немесе мамам ұқсап, үйді жинатып алған соны. Сен қашан қайтасың? Бірі, екі сәт? Мен бізде кішкентай кезімізде, мысалы, жаңа жылды кәдімгідей қатты тойлайтынбыз. Үстелді жайып тастап, қонақтарды шақырып, кәдімгідей қарапайым өзіміздің өткізетін тойлардан кейін өтпейтін. Бірақ өсе берген сайын бәсеңдей берді тойлау енді. Білмеймін, өмірге шынайы көзқарастың өзгеріп қалыптасып жатқаны ма, жаңағы аяз атасы бар, шыршасы бар әйтеуір. Сенің кіремей өстік қой одан кейін. Сосын кейін қайтадан керек екен ұғынып жүрміз қазір әйтеуір. Өйткені жаңа жыл деген бір өте қызықты ойлап табылған мереке. Ол жарықтарымен, қаланың безендіруімен, сонысымен қызықты. Сосын адамдардың бір-біріне сыйлық сыйлауы. Басқа мерекеде сен көрдің бе, мысалы, жаңа жылдағыдай сыйлық сыйлаған, ауқымды түрде береді. Солай бізде, өзімізде. Тамаша. Жалпы осы жаңа жылдың символына айналған отшашудың қайда шыққанын білесің бе? Отшашудың ба? Иә. Жай сұрақ болып жатыр енді. Білмеймін. Білмейсің ба? Қалай? Күншығыс елінен. Өте нашар ақпарат болды. Жоқ, енді не болсын деген ғой, мәлімет болсын, жақсы ма? Ақпар болсын деп. Ақпар болсын. Инсайт болсын. Инсайт болсын. Өте әптеуір екен. Құрметті көрермен, қазір сіздерге жаңа жылды кім қалай және кім мен қарсылады екен, соны біздің қаланың тұрғындарынан тілшіміз сұраған екен, бірге тамашалайық. Жаңа жылды ма, кітап су 31 күні өзіміз отбасымызбен қарсыламыз. Ол жаңа жыл деген отбасылық мереке ғой негізі. Тура 31 күн сағат 12-де біздің Қазақстан Республикасының президенті сөйлеп біткеннен кейін бізде сол балаларымыз жүгіріп барып шаршанасындағы сыйлықтарын аша бастайды. Сенеді олар аязда келеді дегенге, сенбесеттен сенген не болып жүреді ғой. Соны жаңа жылды тойлап біткен бетте ертеңде біздің жолдасымның туған күні. Соны тойлап кетеміз сразу. Жаңа жыл ең күшті мереке ғой негізі. Отбасымен, семьямен, семья ғой. Сол бәрі жиналатын осы ең осы мереке, ол отбасылық мереке ғой негізі. Бәрі жиналып өзімізбен. Жаңа жылды отбасыммен қарсы аламын. Өзім әкешіммен, үйдегі балалармен, және достарыммен қарсы алып өткізесің ғой. Әдемі қылып қызыммен бірге. 31 күнге жаңа жылдық жоспар әзірге жоқ, бірақ ойлап отырмын, достармен кездесетін шығармын, яке болмаса
отбасымен қарсы аламын болмаса. Қайтадан мен бұйырса ата-анама барамын. Ұшам бұйырса 29 күні экзамендерім аяқталып, 30 күні ұшам бұйырса ата-анамен бірге жаңа жылды қарсы алып, бірге түні бойы отырып, тілектерімізді айтып, отырамыз. Ешқандай арғарай шаруаларым, пландарым болмайды. Достарыммен ешқайда бармай, өйткені осы жылы ата-анамен болдым келеді. Келесі жылы өйткені білетін сияқтымын басқа уже басқа үйде қарсы алатынды. Жаңа жылға деген жоспар көп енді. Ең бірінші, конечно, өзіміздің отбасымызбен, бала шағаның қасында, әке шешеміздің, туған туысқандарға кіріп шығып, құттықтап жаңа жылмен, басқа достарымызбен қарсы аламыз. Сондай пока жоспарымыз. Сурен, сен жалпы көп адамдарды танисың, көп адамдармен араласасың. Соған орай сені отырыстарға, тойларға да шақыратындар көп шығар. Енді осы жаңа жылдық мерекеге де қандай жоспарларың бар? Жаңа жылдық мерекеге ма? Ешқандай. Біраз жер шақырды, иә. Үлкен-үлкен ауқымды шараларға. Бірақ бара алмай деп тұрмын. Өйткені тағы да отбасыммен қарсы аламын. Оны айтам. Иә. Анам үйге қайтты деді. Мен шықпаймын. Иә. Анам үйге қайтты деді. Маған 11 деген шықпасын деген. Кешкіріп жүрмей деп айтты деп па? Жоқ, өзіміздің ұжыммен бір үлкен отырыста болып, сосын үйде қарсы алады. Сенің ойыңша сондай отырыстардың сәні неде? Меніңше кез келген мерекенің сәні ол ықыласта, бір-біріне айтқан жылы сөзде, тілекте деп ойлаймын. Ниетте. Иә, ниетте деп ойлаймын. Себебі жай күндерде мысалы көрсе бересің, жай күндерде мысалы әйтеуір мынау туысқандық, дос араса үзілмесін, ажырамасын деп соғып тұрасың ғой. Десе де мерекенің кезінде кәдімгідей жақсы көретініңді, ол адамға деген ыстық ықыласыңды, жаңағындай саған жасаған жақсылығын бәрін ұялмай айта аласың. Мысалы жаңа жылда осы жылды қорытынды қалай келе, мен сізге рахмет айтқым келеді, сіз сондай жақсысыз деп бүкіл тілегіңді жаудырғанда қандай керемет. Еш әбестік жоқ, ешкім сені былай қарап отсаң, ешкім ұялмай айта аласың. Енді жаңа жылда байқап жатамыз, осы отырыстарда көбінесе стандартты тілектер айтылады. Адамдар енді сасқалақтық болады, сөйлегісі келмейді, бірі ұялады дегендей үлкен назардан. Сосын жаңағы ескі жылы есірке, жаңа жылы жарылқа, жаңа жылда жаңа белестерге жетейік деген сияқты бір күнде айтылып жүрген қарапайым сөздер мен тілектерді естіп жатамыз. Жалпы Ақсәуле, енді сіздің ойыңыз, өрісіңіз басқалардан қарағанда керемет дамыған ғой. Ойбай. Өте креатив тілегіңіз. Сарказм емес деп ойлаймын. Креатив тілегіңіз, көрдіңіз, мен тіпті айта алмаймын ол сөзді. Сіздің бойыңызға біткен. Ойбай. Сол үшін де сізге жету үшін жігіттердің жүрегі дауаламай жүр ғой сол. Ойбай. Бұл қыздың сана биігіне жете алмай қаламыз ғой деп. Жалпы өзіңіз қандай тілек дайындап отырсыз ерекше осы креативтілігіңізді қосып? Үндімет деп. Абарт ішіне жел толтырып тастадың ба? Иә, үйтіп үріліп қалдым, кеудем үріліп қалдым. Рахмет, Еркеш. Рахмет деп ойын айтам. Менің қатты есімде қалған, жалпы мен тілек айтуға өте шарқаған адаммын десе де есімде қалған бір жақсы сөз бар. Бір отырыста үлкен ағам айтып еді. Сіздер менің жібек түйінімді шешкен адамсыздар деп. Сондай бір керемет сөз, кәдімгі есімде қалып қойыпты. Сол себепті менше осы тілектен асқан достарыма айтатын бір тілек жоқ сияқты болып көрінеді. Өзіңде. Бұл тілектерден де асқан тілекті біздің 5-ші арнаның ұжымы дайындаған сияқты. Сондықтан біз ішімізде де айттым ғой, сұхбаттаса береміз. Осы жаңа жылдық мерекеге қандай тілек айтады екен, соны бір тыңдайық. Арма ардақты ағайын, келе жатқан жаңа 2024 жыл баршаңызға құтты болсын. Жылдан жылға бауырымыз бүтін болып жете берейік. Баршаңызды осы атаулы мерекемен құттықтаймын. Ендеше 5-ші арна ұжымы өздеріңізді қарағандылықтарды осы жаңа жылмен құттықтасам дейді. Келер жыл ұлы жылы халыққа, жалпы ұлтымызға бір керемет, ұмытылмастай жақсы жаңалықтармен келсін деп тілеймін. Жетістіктер көп болсын, айтылар ақпараттар тек жағымды болсын. Енді әдетте жаңа жыл қарсаңында ескі жыл есірке, жаңа жыл жарылқа деп айтып жатамыз. Енді жаңа жылда барша қарағандылықтарға осынау 2023 жылы бітпей қалған істеріңіз, жүзеге аспай жүрген мақсат мұраттарыңыз орындалып, жаңа жылымыз жаңа істерге бастама болсын деген ниетім бар. Ең бастысы денсаулық дейді ғой, бірінші байлық. Сол
байлығымыз мықты болсын, деніміз сау болсын, отбасымыз бай қуатты болсын. Қала тұрғындарына енді осы жаңа жылға жақсы табыс тілеймін. Үйлері шаттық пен қуанышқа толы болсын. Осы жаңа жыл жаңа белестер, жаңа шындар да келсін. Жаңа жылда жақсы жаңалықтар көп болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қарағанды халқы, мейлінде болыңыздар. Махаббат, бақыт тілеймін. Аспан ашық болсын, еліміз бай болсын. Жаңа жылдан көп нәрсе күтеміз. Жаңа жақсылықтарды, барлық арман тілектер орындалса екен деймін. Жалпы еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Енді жаңа жылда әркім әр нәрсесі жақсы болғанын қалаймын. Әрбір қазақтың астында көлік, басында баспана болсын. Барлығы жақсы болсын. Құрметті қарағандылықтар, мен сізге көп денсаулық, зор бақыт, көп ақша тілеймін. Жылы киініңіздер, қуанып, жайыптарға сеніңдер. Соғыз болмасын, бақытты болыңыздар. Келесе жаңа жылда тілеймін зор бақыт, денсаулық бізге. Ақсөле, жалпы осы біз қазір ит асыраушылар көбейіп кетті ғой енді. Бірақ бұл соңғы жылдармен есептесек қана, бірақ бұдан бір 5-10 жыл бұрында алып қарасақ, 5-10 жыл емес, бір 20-30 жылында алып қарасақ, ит асырағандар аз сияқты көрінеді ма? Қазір актуалды іс болып кеткен сияқты. Адамдармен кейін қарап кеттік пе, не болды? Расымен андай, тіпті осыдан 10 жыл бұрынғыны қарасақ, шетелге шығу да әжептәуір арман еді. Қазір екінің бірі барады. Сол сияқты үй жануарлары да бұрын қорқақтайтын еді, бұрын, білмеймін, қазақы тәрбие мықты болды ма деп ойлаймын, сол себептен үйде ит асырамады ма, қазір қалаға көшкендердің қатары көбейіп, содан ит асырай ма, әлде аулаға қоюға қорқа ма, білмейміз ғой. Ауылдан, осы Бұқар жыру жақтан қалаға көшіп келдік, ол кезде 4-5 жастамын. Сол кезде осы көп қабатты үйге кіргеннен кейін көршілеріміздің үйінен иттер шығып жатады да, жаңағы орыстардан. Таң қалатын сол кезде өзіміз бірінші рет көрдік. Бір жағынан ойлаймын, иттер де адамның бір көңілін көтеруге керек шығарды. Әрине, әрине. Біз үлкен қалаға мен көшіп барып, ағамның қолында тұрған кезде ол кісінің үйінде ит болды. Өте әппақ, сондай несі тұқымы самайет, сондай ақылды иттердің бірі. Шынымен көңілді, таңертең тұрғанда бетің жала боятады, американдық кинолардағыдай өзіңмен бірге отырып, бірақ бір жақсы ас үйге кірмейді, ас үйде сол анау жерде отырады. Беретін асын беріп қоясың, өзіңмен бірге тамақ ішеді жаңағындай. Өздерінің тәртібі бар, енді қызық десе де. Сондай бізде қазаққа жат болғанмен, бірақ түсінуге болатын сияқты. Егер жаңағы самайеттер сияқты, сәл ақылды болса, шәңкілдемесе, иә, жақсы. Құрметті көрермендер, бізде ол дәл осындай керемет сүйкімді ит мысықтардың жақсы бір күлкілі бейнероликтері бар. Бірге тамашалайық.
құрметті көрмен, осымен біздің бағдарлама тәмәм. Сіздермен тағы да келесі бағдарламамызда қауышқанша сіздерді күтеміз асыға, я, басқа бағдарламаларымызды жіберіп алмаңыздар. Я, біз Ақсәуле екеміз көрікті көрерменді кәдімгідей күн сайын осында отырып күтеміз. Сіздер толық жиналмайынша бастамаймыз деп. Шынымен қимай-қимай қоштасамыз. Келесі бағдарламаларда аман есен жүздескенше біз сіздерге дайындаған сәнді сюжеттерімізбен әдемі әрлі әңгімелеріміз жетерлік. Бүгінгі күндеріңізге тек қана сәттілік тілейміз. Аман, сау болыңыздар.